14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Оңай әрі тез тігілетін көйлек. Қант диабетіне қатысты эндокринологтың кеңестері. Үшті гүлдерін жасап үйренейік. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бүгін сіздермен тез және оңай тігілетін көйлекті тігіп үйренетін боламыз. Бізге ол үшін мата тігілетін көйлек және қайшы, сыдырма және сантиметровый лента дейді, және сызатын бор керек. Ол үшін бізге керекті өлшемдер, ол кеуде ені, ол бізге қазір 44-ші размерде 20 сантиметрін көлемінде болады. Так, мойын ойындысы, ол 7 сантиметр. Так, мойын ойындының төменділігі 8,5 сантиметр. Оны ешқандай линейкасыз бай қосамыз. Ех көлемі 11-12 сантиметр. Егенің ұзындығы, кеуде қолтықтың ұзындығы 22 сантиметр. Ал кеуде айналымы бізде 44-ші размерде 88 сантиметр болғандықтан біз оны жартысын өлшеп аламыз. 88-дің жартысы 44, 44-дің жартысы 22, қосамыз қосымшасын 24 сантиметр. Енді кесіп алған алдыңғы бойды артқы жағын осыған қарап кесіп болады. Артқы бойды кескен кезде иыққа 1 сантиметр артығымен қосылады. Ал енді бізге жеңі керек көйлекке. Жең үшін бізде өлшеп алатын ұзындықтар. Жеңнің ұзындығы примерно 55 сантиметр болады, шовпен қосқанда 57 сантиметр. Одан кейін мойынды тігу үшін бізге қазір аптачка керек, мойын тігісін әрлеу үшін. Ол үшін жаңа кесіп алған алдыңғы бойымен артқы бойын қайталап, дәл осыны қайталап кесіп шығамыз. Қазір артқы бойды қайталап кесіп шығамыз. Бізге керегі 5 бөлшек. Артқы бой дайын, алдыңғы бой дайын, артқы бой мен алдыңғы бойдың әдіптері дайын, және жеңіміз де дайын. Енді тігінге кірісе берсек болады. Одан кейін бұған жаңа кесіп алған әдібімізді, мойынның әдібін бірге беттестіріп мойынға қоямыз да 1 сантиметр шовпен тігіп шығамыз мойынын. Одан кейін бұл әдемі жату үшін арасын қиып 3 сантиметр сайын қию керек. Түнген 0,1 тігіске 0,1 миллиметрді шов жібереміз. Жаңа тігістер жүргізген жолдардың барлығын сетіне кетпеу үшін ішкі жағын аверлок машинкада торлап тігіп аламыз. Қазір енді соңғы көйлектің аяқталу тігісі, жан тігісін алдыңғы бой мен артқы бойды қосып тігеміз. Енді біз көйлекті аяқтауға жақын қалды. Жеңнің етегімен, жең аузымен жеңнің көйлектің етегін бір қайтарып тігіп шығамыз. Сонымен көйлегіміз бітті. Соңғы тігісі етегімен жеңін қайтарып болдық. Міне енді көйлегіміз дайын. Осымен көйлегімізді тігіп бітірдік. Кең етекті өтеңғайлы күнделікті өмірге арналған көйлек. Қалаған моделіңізді қалаған матадан өте аз уақытта тігіп алуға болады.
Дүкен аралап, қымбат уақытыңызды кетірмей, өзіңізге ыңғайлы болған кез келген матадан аз уақыт ішінде өз қалауыңыздай етіп тігіп алуларыңызға болады. Бағасы жағынан да уақытты үнемдеуде де өте тиімді. Қант диабеті ең кең тараған эндокриндік аурулардың бірі. Қазіргі уақытта дүние жүзінде 371 миллион адам қант диабетімен ауырады. Ал елімізде 273 мың адам осы ауруға шалдыққан. Олардың 17 мыңы балалар мен жасөспірімдер. Қант диабетінің алғашқы белгілерін қалай білуге болады? Алғашқы белгілері бірінші шөлдейді. Суды көп ішеді. Суды ішкен сайын су бойына тұрмайды да, кіші дәретке тез жүгіреді. Күніне 7-8-10 шақты рет барады. Суды 9 литрге дейін ішеді. Сол 9 литрді бойынан шығарады да. Диабет деген сөз, грек тілінде бойында тұрмайым деген сөз, өтіп кетем деген сөз. Сонда ішкен суы адамның бойынан өтіп шығып кетеді. Соны нетеді. Екінші шөлдеуден басқа әлсіздік. Өзінің шаруасын істей алмай қалады әйел адамдар. Мектептегі балалар мектепке бара алмайды әлсіздіктен. Оқуды үлгіре алмайды. Бұл әлсіздік болады. Үшінші белгі, егер уақытында емделмесе, ацетонның іші шығады аузынан. Ацетонның. Өйткені организм кетон менен ацетонмен уланады. Уланғаннан кейін олар комаға түсіп кетеді. Кома деген сөз ұзақ ұйқы. Ұзақ ұйқы кетіп қалады. Қазақтар осы ауруды су самыр деген, шыжын деген, ұйқы безі ауруы деген. Бұлардың бәрі неге айтылған? Ұйқы безінің дұрыс жұмыс істемеуінен, ұйқы безінің инсулинді шығара алмағандығынан болады. Сондықтан жаңағы кетоацидоз дейді. Жаңағы организм глюкозаның көп деңгейде болғандықтан организм глюкозамен уланады. Қант диабетінің қанша түрі бар және оны емдеуде қандай жеңілдіктер мен алдын алу жолдары қарастырылған? Диабеттің екі түрі бар. Бірінші типті бірінші түрі, екінші типті екінші түрі диабет. Екеуі оның айырмашылығы жер мен көктей. Негізгі бірінші типпен ауыратындар жастар, балалар және үштен туа қант диабеті болып ауыруы мүмкін. Сондықтан да біз қазір шаралар неге қолданып жатыр? Қант диабетін ерте нақтамалау, диагнозын ерте қойса, қант диабетімен ауыратын науқастардың көп уақытта алдын алуға болады. Бүгінгі күні дүние жүзінде бүткіл ғалымдар, бүткіл дәрігерлер қалай қант диабетін емдеп жазамыз деген салада жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі күні мысалға адамға ыңғайлы әртүрлі технологиялық жаңалықтар бар. Мысалға қант диабетінің қанды күнде қан арқылы қандағы қанттың деңгейін тексеретін еді ғой. Бүгінгі күні қанды алмай-ақ құлағына клип салып, клиптен компьютерге бірден түсіп, соларда қанттың деңгейін анықтауға болады. Бұл да жеңілдік. Бұл біріне. Екінші инсулинді уақытында алып тұратын болса, қант диабетінің зардаптары да деңгейі, қандағы қанттың деңгейі бір неде тұратын болса, 3-те 3 пен 5-те 5-тің арасында тұратын болса, бұл деңгейде қант диабетінің науқасы зардаптар бермейді. Мұндай дертке шалдыққан науқастарға қандай диета ұсынылады? Қант диабетінің негізгі емі ол диета. Диета деген емдом. Тағамды бірінші не? Қантты заттар жеуге болмайды. Өйткені өзімнің организмімде де глюкоза өте көп, қант өте көп, қанттың деңгейі өте көп. Сондықтан оның үстіне тағы қосса, деңгейі өте жоғары кетеді. Сондықтан бал, қауын, қарбыз, жаңағы жүзім, сықылды заттарды жеуге болмайды. Қант диабетімен ауыратын науқастардың саны жыл сайын көбейіп келеді. Бұл ауруға шалдыққан науқастарды мемлекетіміз өз қамқорлығына алған. Оларды тегін дәрі-дәрмектермен қамтамасыз ету үшін жылына қазынадан 3,5 миллиард теңге бөлінеді. Елімізде диабеттің бірінші түрімен ауырғандарға трансплантация жасау қаншалықты сәтті жүзеге асырылып жатыр? Дүниежүзінің ғалымдары қазір
қант диабетін емдеудің жаңа жолдарын іздестіріп жатыр. Солардың бірі вета клеткіні ауыстырып салу, трансплантация. Вета клеткіні трансплантациялау жолдары бізде енгізілді. Астанадағы республикалық медициналық орталықта жаңар инсулин шығатын Лангенгарс аралшасын науқастарға енгізіп, солай емдеп жатыр. Сәлеметсіздер мен құрметті көрермендер. Бүгін мен сіздерге мынандай үшті гүлдерін жасауды үйретемін. Ол үшін бізге ыстық желім және де мынандай гүлге арналған қағаздар қажет болады. Және де мынандай картонды осылай дөңгелектеп қырқып аламыз. Және де картоннан тағы да гүлдің үлгісін, жарты үлгісін қырқып аламыз. Мен қызыл түстен гүл жасаймын. Осы қызыл түстің қажетті бөлігін бүктеп аламыз. Бағанағы үлгіні алып, мына жаққа бастырамыз. Ал енді қырқып аламыз. Мінекі бізден ондай шықты. Енді екіншісінде тура солай қырқып аламыз. Міне, мен қырқып алдым. Көріп тұрғандарыңыздай, менде үлкен ректері, және де ортаңғылары, және де кіші ректері. Ал енді бастаймыз. Бұларды осы күйінде жабыстыра салмаймыз. Бірінші олардың жабыстыратын кезде олардың мына жерлерін кесіп алып, олай айқастырамыз. Сосын барып жабыстырамыз. Ал қазір былай ораймыз. Мынандай қарандашпен ораймыз. Міне біздің гүліміз тұрды. Енді мына ортасын кішкене қырқып аламыз. Қырқып алдық. Енді мынау дөңгелекті алып, соған жабыстырамыз. Бірінші мынау айқастырған жерімізді желімдеп аламыз. Міне жабыстырып алдық бір жапырағын, енді ары қарай солай жалғастыра береміз. Мына жақ тамызып аламыз, сосын барып, міне мына жағын бүйтіп артқа қарай қайырамыз. Бүйтіп қайырамыз. Артқа қарай қайырамыз. Сонда біздің гүліміз былай тұрып тұрады. Былай тұрып тұрады. Енді айқастырып, мынау ыстық желімді жаққан жерге жабыстырамыз. Үлкен жапырақтарын жасап біттім. Енді мынау ортаңғы жапырақтарын жасау қалды. Бұл да тура сол үлкенгі жапырақтары сияқты жабыстырамыз. Бұндай гүлдерді әртүрлі мерекелерде қолданса болады. Сонымен қатар бұндай гүлдерді бөлмелеріңізге де ілсеңіздер болады. Бұл гүлдер өте әдемі және де сәнді ашады. Гүлімді аяқтап қалдым. Енді екі кішкентай жапырақтар қалды. Соларды жапыстырсам, менің әдемі гүлім дайын болады. Неғұрлым жапырақтарын көбейтсек, гүліміз үлкейе береді. Мінекі гүлім дайын болды. Ал енді мен ортасын сәндеймін. Мынандай ақ қағаз қажет, оны қырқып аламыз. Енді осы шашақты ораймыз. Енді бұны ыстық желіммен жабыстырып аламыз. Дайын болған шашақты алып, ортасынан ыстық желімді жағып аламыз. Көбірек жағып аламыз. Бетіп жабыстырамыз. Және кішкене ұстап тұрамыз. Жақсылап жабысу керек. Мінекі әдемі үш гүлім дайын болды.
Құрметті көрермендер, бүгінге осы, сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.